Елімізде карантин талаптары жеңілдетілді. Десе де маскалық режим өңірде сақталады. Өйткені қауіп толық сейілген жоқ. Бұл туралы облыстың бас санитар дәрігері Мәдинет Танауов айтты. Бұдан өзге енді ашық қосымшасын пайдалану міндеттелмейді. Жаңа қаулыдағы өзгерістер туралы әріптесім Астанай Бақтарға тартты. Жаңа қаулыға сәйкес Атырау облысының тұрғындарына 5 жасқа дейінгі балаларды сондай қоғамдық тамақтану орындарында тамақ ішу жағдайларын қоспағанда халықтың келуіне, қызмет көрсетуіне және демалуына арналған үй-жайларда қоғамдық көлікте медициналық маскаларды кию режимін ұстау ұсынылып отыр. Тұрғын мысалы жөтеліп тұрса, немесе жаңа жүгіру пайда болса, сол кездерде маска киюді талап етеміз. Және де осы қаулыға сәйкес Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 14 наурызда осы жылғы 12 қаулысы күшіне енді. Бұл қаулыда барлық қызметтің бәріне арнайы бөлік-бөлік алгоритммен және қосымшалар жаңадай күшіне еніп отыр, белгіленіп отыр. Сол алгоритмдерді сақтау қажет. Оның ішінде жаңадай қызмет көрсететін жаңа сұлулық, косметикалық жаңа көрсететін қызмет көрсету орталықтарында, басқа да жаңа сауда орындарында, сауда ойын сауық орталықтарында барлығына бөлек-бөлек алгоритм жасақталған. Жаңа дезинфекциялық режимі дейміз, бас және де қоғамдық жаңа гигиена сақтау бойынша сұрақтар көрсетілген нақты, сол бойынша осы қаулыда көрсетілген алгоритмді сақтау керек. Ал ашық қосымшасын пайдалану мекеменің өз шешіміне қарай шешіледі. Жалпыға ортақ қоғамдық орындарда бұрынғыша қосымша талап етілмейді. Көп сұрақтар болып жатыр. Сол бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің 14 қаулысы бар ашық платформасы туралы. Сол жерде көрсетілген жаңа мобильді қосымшасын субъектінің шешімі бойынша ерікті түрде қызметіне шектеу қоймай пайдалануға болады. Бұл деген ашық жобасын егерде жеке кәсіпкер менде болсын, мен осымен қадағалайым десе, өз еркі қондырып, бірақ ешқандай шектеу қоймай, жаңа қызыл мәртебесі бар, я болмаса жаңадай өз еркімен қосылған жаңа тізімге байланысты жаңа кәсіпкерліктерде, кәсіпкер орындарда осы ашық жобасын өз еркімен пайдалануға болады. Сол бойынша жаңа ашық жобасын міндетті түрде болсын, сол арқылы жаңа QR кодпен өтеді деген ол жаңа карантиндік шара алынып тастап отыр. Еске сала кетейік, коронавирус басталғалы өңірде 62252 жағдай тіркелген, оның басым бөлігі вахталық режимдегі компания жұмысшылары. Ал осы наурыз айы басталғалы 36 жағдай тіркелген.